Assalomu alaykum dostlar, kanalimizga xush kelibsiz. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Qozog'istonda dahshatli suv toshqinlari davom etmoqda. Ayni kunlarda mamlakat aholisi so'nggi 80 yildagi eng yirik tabiiy ofat bilan kurashmoqda. Suv to'g'onining buzilishi va buning oqibatida yuzaga kelgan toshqinlar tufayli butun shaharlar suv ostida qoldi. 10 viloyatda favqulodda holat e'lon qilindi. Ushbu videolarni biz bir joyga jamladik, ko'rishingiz mumkin. Albatta obuna bo'lishni unutmang va bizni kuzatib boring. Новый судын жылдамдығы секунд сайын келіп отыр мына қара. Мына жерді толтырып отыр секунд сайын ағыс қатты. Мына. Бұл кетті үшін. Қырғыны кетіп қалды суға. Солай енді арқа суға тұр. Бүгін сәуір айының 5-і. Құсары қаласы, Атырау облысы. Суға кеткелі тұр. Мына жүрек банкет залының арты. Мына кешегі су. Мына ненің бойы жаңа таң жолымен кеткен судың бәрін бері қарай жіберіп жатыр. Мына өз жер-жер жарып кетіп жатыр мына. Қазір мына кетсе кетті нөпірмен. Міне, қолдан кеңес жасадық өзімізге. Міне. Халық деді, халық көмектесіп жатыр өзі. Бір не жоқ. Төтенше жағдай дейтін ондай бірдеңе болатын ондай жоқ. Халық өз күшімен ана жер жарып кетті. Мына осы түсірейін деп міне. Соғып тұр. Халық не істеп жатыр? Арзан су келіп жатыр өзі. Тез шешім қабылдайық тез. Мына бақыт өз жақ болды. Келді мына қара. Алла сақтасын. 4-ші ол, 5-ші ол. Үлгіре алмай қалдық. Жігіттер, тездетіңдерші мен не келатыр. Глина, мына жер кетіп жатыр уже. Тезірек келдір. Тезірек азаматтар, тезірек. Жарты сағат кешіксе бұл жерден айырыламыз. Есть кто-нибудь здесь? Внутри. Удачи. Стоят. Удача стоит. Қашыватыр халық, қашыватыр.
Так, үйден килем. Продуктларды алып чыктык. Ул калган бар калды. Саяк бар. Үйден жары кетип баратырмыш. Мен келип тосом. Чыгу керек үшін тездетіп. Ben salgır. Ne? Tamam, tamam. Hadi tamam. Bu bir dolar. Bu bol. Çok şunlar. Bu bir dolar. Bir dolar. Sen de sen kapatır tabi. Ne satasın? Ne? Al yine hakayı kuma olsun. Hayda neyse olsun. Hayda bir şey Bu bağır eken. Ne ben? Bu bağır eken. Bu bağır eken. Ne olsun? Ama ilk mizazı ne? Bir çak. Kaldır, haks gibi. Ne? Haks gibi. Ne? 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 Yemeği ısırtıcıdan, ağzı kalsa. Ona kadar şağıran kadar peşin. Zırt bitirdi. Ağla. Tanrı'nın maşasını da. Ola bu. Ne oldu? Ne istedik ki olur? Karak suarda. Bizle hakimge maslihat deputat alayaklarda. Suarda baba. Karak suarda.
tatlı olur. İki tozdan bir itni attı. Nasıl bana diyordu. Siyah olarak, ana kadar iyi olarak getirdik bu ötünü. Çol çubuk bir kişi durdu. Kanı bitti duran. Boycuk an nerede? Boycuk abi. Hala vagon kolak bütün. Ay. Git kolak. Ha, koşun bayit. Tizi su unuttum. Koşun, benim kasımda. Ha, az kattı. Balay bana değil, balam da iyi ki balay. Bu kuş kule. İyim de olmadır. Güzel et. Şimdi su kutip çoğudur. Kamaz da. Tizisini yuttum. İyim de mümkün. Bala bakşak. Bala bunu ne yapayım? Hacı. Ne yasa? Ben mal kuram görüntü. Tübüsü yüzü kum mal kuram. Ne var? Hey, atpak durma. Sol, ben mal kuramı ne oldu lan? Ne yapmak durmak şeydi? Ben mal kuramı kutu var. Su kuvvet, su kuvvet, su kuvvet. Oya, akma su kuvvet. Kivar yok kutu. Hop, su kuvvet, su kuvvet. Su kuvvet, su kuvvet, su kuvvet. Anyak, anyak. Akemin şişim yine alakalı 30 metre yürüm bu. Oya da başı bu yok. 3 metre derindik. Yalnız it kalmağı değil, bırak da. Muhtaç oldum kömükke. Братан, өте алмайсың, болды. Кетті, братан, өте. Это вот я снимаю с балкона. Вот он. Вот бордюр белый, это парковая начинается. Ну, парковая, короче, дорога. И вот вода. Вот она. У нас каждый час все ближе и ближе. На меню им. Нет, 4500 вот мне, ремонт сосал мне. 4700 мне ремонт сосал мне. Мне это туалет ванна вот мне. Бірақ кіре алмай тұр, көрсетейін деп үшін. Мынаның ішіне. Қорқып тұрмын, әйтеуір туалет ванна тұр, мына жерде септик бар. Шатырда затан екен. Түге жаңа, барақта түге жаңа көресің, жақындай. Крем десе апар көрсетем, мына туалет ванна бар мына ішінде. Жүре беремін жаға, міне. Міне, істеме да. Қайта шешен болған. Үйдің есіктері барлығы жасалған. Көрдің жаңа не құрылымы жасалған, сағатқа дейін тұр, сағаттың уақытына дейін тұр, әне әлі өлтіріп тұр, әне. Сағат істеп тұр, міне. Көрдіңдер, төсеуі оның киім, бәрі жатыр, алған жоқ, міне. Әне, алып тұрып, таңда оның түгел жатыр, ішінде ала үгіреді, алып қой, өзі қорқып кетті, міне. Атында шешен бар, қостанайға жібердім. 80-ден асқан кім? Кемпірім бар, атында, атында кеткен. Оны өздеріңіз жіберіңіздер ме, әлде көмек келді ме? Жоқ, өзіміз осы алды, бір жеті бұрын жібергенбіз оны. Осы келі су алды, келіп жатқан. Су келіп жатқан жібердік өзі. Өйткені ешқайда шыға алмай қалады.
Что за хуйня? Бля, сам в шоке. Что, весь город свет вырубило, да, только что? Улица Фурманова. Сосед на крыше. Не хочет уезжать. Все, даже летом купаться не пойду. Наплавался уже. Блин, на той стороне дома повыше стоят. По забору. Вот я дома. Su geldi. Daha kaç saniyemiz?
Ey, trevoga verdim ağa, trevoga inan hele. Su baskanına trevoga verdi, kaçınladı. Ulan dışarıda mı zindeyim hele? Да, жерлестер, мына жерде үлкен кісілер қазір жатыр мына жерде. Әжеміз жатыр. 3 адам қойды мында да. Я 3 адамға азық-түлік тамақ керек мына кісіге. Мында үйде жалғыз қалып қойыпты. Оны постель режим қозғау болмайды дейді ол. Свет жоқ, газ жоқ ол. Осыған бір көмектеріңіз болса, қол ұшын созайықшы. Жолайықтар. Қайырымдасайықшы вообще. Келе қойыңдар срочно. Біз енді барынша емшіміз. Жедел жәрдем барынша көмегімізді жасап Dərimiz okulumuzu salıp gittik, şimdi o sayesinde kamtanması yetiyor şimdi. Al, zolayıklar, gelinizdir, ümit etsek.